Армысыздар, көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Skype арқылы Көксу ауданының әкімі Алмас Қабдолұлымен әңгімелесеміз. Алмас мырза, қалыңыз қалай? Менің даусым сізге анық естіле ме? Саламатсыздар ма? Анық естіліп тұр. Жақсы, ендеше сұхбатымызды бірден мына сұрақтан бастайыншы. Ковидпен күресу үшін сіздің ауданға қанша қаржы бөлінді? Covid'ten küresi ışın, jergilikte atkarışı organın rezervinden dezinfekciya jumıstarına jene observasyonluk stasyonar jarakattandıruğa jene provizorluk stasyonun dargelin tamaktandıruğa 101'de 2 milyon tenge bölüngen. Tötenche jağdaydı kamtaması etetin şaralarga 420 milyonun karamağında karjı bölüngen. Onun içinde tağıdamına kommunaldık tölemlerde ötüge 357 milyon, avlemetik kömekke 58 milyon, салықтық жаңа жүктемені азайтуға 4-6 миллион теңге бөлінген. Сонымен қатар, енді өздеріңіз білесіздер, мына жұмыспен қамту жол картасы бойынша осы қазіргі уақытта COVID-тің мәселесі бойынша жұмыссыздық болмау үшін біздің ауданда 33 жоба 5-5 миллиард теңгеге асқан. Соның арқасында бізде 400-ге жуық азамат осы жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмыспен қамтылды. Және де COVID-пен күресу үшін мына меценаттардың арқасында бізде 7 миллион 800 мың теңгеге 37 оттегі нүктесі орнатылды. Өзі сол ауруханаға тікелей жаңағыдай мынау концентраторлар сияқты емес, олар тікелей сол жерде жатқан палатаның ішіне жеткізілді. Сонымен қатар 14 миллион теңгеге 28 дана оттегі концентратор алынды және 15 миллион теңге бір жедел өкпе жеделші, бұлардың барлығы жаңа меценаттардың өздерінің осы қаражаттарына жеткізілді. Басқа да енді мына жұмыспен қамту орталығы арқылы да қаражаттар бөлініп, мына 42 500 теңге төленді әрбір азаматқа. Өздеріңіз білесіздер, осы жаңағыдай ұсыныс берілген азаматтарға. Сонымен қатар Нұр Отан партиясының мүшелері мен еріктілерінен 903-тен астам отбасына азық-түлік қоржыны жеткізілді және де 679 семьяға 50 мың теңгеден біз біргеміз фондынан қаражат төленді. Енді осының барлығы халыққа жеткізіліп, COVID-мен күресу мәселесі бойынша жүргізіліп жатыр. Қазіргі күннің өзінде де дәрі-дәрмектің барлығын дайындап жұмысымызды атқарып отырмыз. Қаржы толығымен игеріліп тасталды ма, әлде игер үстіндесіздер ме? Жыл соңына дейін игеріп тастайсыздар ма? Біз қаржының көбісін барлығын игеріп тастадық. Бізде қазір 15 миллион теңге қаржы қарастырылып отыр. Ол дәрігерлердің мынау оқшаулаған кезде, олар енді провизорлық және де мынау красный зона дейміз ғой, сол жерде жаңағы істеген кезде сол дәрігерлердің жататын орнына төленетін ақша қалып отыр. Ол мынау жылдың соңына дейін төленетін ақша. Тамақтандырумен мәселе сол 15 миллион теңге қалды сол ғана. Түсінікті. Енді алғашқы жаз кезіндегі бірінші толқын бар, қазірде енді басталып жатыр ғой. Сіздің ауданның қанша пайызы осы ауруға шалдықты, сол жөнінде айтып өтсеңіз. Наурыз айынан бастап қазіргі кезге дейін 154 науқастан 10 мынау нәтижесі болды. Осы коронавирустың бұл 0,4 пайызы құрап отыр. Оның ішінде 122-сі симптомсыз болды, үй жағдайда бақылауда болды. 42 науқас белгілері ем қабылдап, олар жаңағы осы талдырғанның инфекциялық ауруханасында ем қабылдап, қазіргі уақытта оның сол кезден қазіргі енді жатқан азамат, 3 азамат жатыр. Талдырғанда біздің жаңағы осы Көксу ауданының басқаларының барлығы емделіп шықты. Әрине қазір симптомсыз азаматтар шығып жатыр, соларды тексерулен өткізіп жатырмыз. Жаппай енді қазір өздеріңіз білесіздер, мынау ауруханаға келіп жатқан азаматтардың барлығын осы тест өткізіп, COVID-ке жаңағы тексеріп жатырсыздар. Тексеріп жатырмыз, иә. Бүгінгі күнде 164 науқастан оң нәтиже жаңағы атап айтайын шыққан. Соның енді мен ойлаймын, ары қарата аздау болу керек, бірақ жұмысты тоқтатпаймыз, мониторинг группалар жұмыс істеп жатыр.
Жақсы, енді Көксу ауданының тұрғындары егер де екінші толқын басталып кетсе, жаздағыдай жағдай орын алып жатса, дәріханалардан дәрілерді таба ала ма? Әлде бірінші толқындағындай жаңа дәрі қарапайым дәрілерімізді деп сабылып кететін жағдай орын алмай ма? Осы жұмысты қалай реттеп жатырсыздар? Бүгінгі күнде өзіміздің орталық ауруханада дәрі-дәрмек 3-4 айға дайындалды. Оның барлығын біз мынау дайындап қадағалап отырмыз. Сонымен қатар дәрігерлердің де мәселелерін шешіп, жаңағы мынау маска, сиз костюмдер, сонымен қатар перчаткалардың барлығын дайындадық. Халыққа барлық дәрі-дәрмекті дайындап қойдық. Егер де жаңағыдай ол енді жаздағы жағдайда бізде дәрі-дәрмек жетпеушілік болған жоқ біздің орталық ауруханада. Мынау тек қана жаңағы дәріханаларда парацетамол мен ибуфен және аспириннің мәселесі туындады, бірақ ол күнделікті келіп тұрды. Келіп тұрғанмен енді халықтың келіп сатып алғанына қарағанда күнде енді келгеннің өзінде тез сатып алып кетіп отырды, бірақ біз оны қамтамасыз етуге әрдайым күнде қадағалап қарастырып отырдық. Бүгінгі күнде ондай мәселе болмас үшін дәріханалардың барлығымен келіссөздер жүргізіп, бізде 11 дәріхана барлығы жұмыс істейді, соның 8-і орталықта, 2-і тәулік бойы жұмыс істейді. Олармен өз жұмыстарымызды өткіздік. Қазіргі уақытта дайындық барлығы бар. Мен ойлаймын, енді дәріханаларда бұндай жағдай қайталанбайды деп. Өкпені жасанды желдету аппараттарының қаншауы бар сіздің ауданда? Бізде 10-ы бар. Сонымен қатар 63 нүкте саны мынау палаталарға тікелей жеткізілген трубкалар арқылы кислородтың жаңағы оттегі жеткізу, кислород жеткізу соны өткізгенбіз. Оның жаңағы мен атап өткендей меценаттар арқылы 7-8 миллион теңге жеткіздік. 30-ын оның алдында осы 33-ші болған. Жақсы, енді дәрігерлердің жағдайы жөнінде айтып өтіңізші, оларды марапаттау, жалпы жағдайына қарайласу, сөйлесу жұмыстары жүріп жатыр ма? Мен дәрігерлермен әрине жұмысымызды күнделікті осы жүргіземіз. Қазіргі уақытта оларға мынау жәрдемақыны, көтеріңкі жәрдемақыны төлеу бойынша жұмыстар жүргізілді. 400 мыңнан 800 мың теңгеге дейін ол төленіп жүргізіліп жатыр. Дәрігерлер жаңағыдай ертең ауырмас үшін оларды біз жаңа провизорлық бөлімдердегі істеп отқан дәрігерлердің барлығын жаңағы бөлек жатқызып, бөлек тамақтандырып, оларды жаңағыдай машинамен қамтамасыз етіп, автокөлікпен ары бері тасыдық. Өйткені өздеріңіз білесіздер, ертең дәрігерлердің ауырып қалмауы үшін осының барлығын жасадық. Сонымен қатар ол кісілердің жаңағы марапаттау мәселелерін құрмет грамотасы болсын, басқа да жаңағы медиктер күніне де енді өткізбесек те телефонмен құттықтап, былай скайппен де құттықтап өттік. Әрине өздерінің басшылары да сол орталық аурухананың, ол кісі де кішігірім жиын өткізіп өздерінің марапаттауларын өткізді. Өйткені ол кезде білесіздер, кішкене жағдай сол кезде де карантин әлі қатты онша жаңағыдай өшімеген болатын, бірақ соның барлығын ескере отырып біз әрдайым дәрігерлерге көмектесуге тырысамыз. Сонымен қатар қазіргі уақытта ауылым дипломмен ауылға, басқа да дәрігерлерге қазір 3 үй сатып алдық, соны табыстап қазір береміз. Былтырғы жылы, осы жылдың басында 2 үй бергенбіз. Өйткені осы дәрігерлердің көбісі білесіз ғой, келеді жұмысқа, ал ертең тұратын жерлері болмағандықтан олар басқа жерге кетіп қалмасын деп жағдайын жасап жатырсыздар ғой енді. Жасап жатырмыз, иә. Жақсы, енді жедел жәрдем мәселесі туралы айтып өтіңізші, қанша көлік бөлінді сіздің ауданға, жеткілікті ме? Егер мына індет өршіп кеткен жағдайда жедел көмек көрсете аласыздар ма? Тағы да сұрағыңыз түсінбей қалдым. Жедел жәрдем мәселесі, яғни көліктер, қанша көлік бөлінді жедел жәрдем көлігі? Індет өршіп кетсе жедел көмек көрсетіле ала ма? Мүмкіндік қалай? Сол жағын айтып өтсеңіз. Иә, ол жағынан бізде мынау әрбір округте көлік бар. Сонымен қатар біздің өзіміздің
әкімдердің автокөліктерінде керек болса дайындап қойғанбыз. Егер жаңағыдай мынау шұғыл керек зат болатса, шұғыл жаңағыдай мынау өршіп атса, сол кезде олар да қосылады. Бірақ биылғы жылы бір мынау скорый помощь бізге жаңаға берілді. Өзімізде төртеу болған. Ол енді больницаның қасындағы жаңағы бөлек скорый помощь, ал больницаның өзінде де әрбір жаңа округта бізде мәшинелер жеткілікті. Енді мен ойлаймын, ол жағынан қиналмаймыз, өйткені өзімізде керек болса бүкіл мәшинелерімізді береміз. Жақсы, енді індет біздің өмірімізді барынша өзгертті ғой. Бүкіл әлем бойынша кәсіп саласына бір қандай да бір өзгертулер енгізіліп жатыр. Көксу ауданында қандай кәсіптер қысқарып қалды? Сол жөнінде айтып өтсеңіз, мына орта шағын кәсіпкерлікте нендей шаралар атқарылып жатыр деген сияқты. Енді әлемдегі біздеріңіз бәріміз білеміз, әлемде енді бұның барлығы бар жерге әсер тигізгендіктен бізге де осы шағын орта бизнеске қатты әсерін тиді. Әрине, мынау енді әсер тиген кезде, бұл енді жабылған кездерде ғана бір айға жабылды, жаңағыдай 2-7-ге жабылғандар бар. Бірақ бізде азық-түлік магазиндердің барлығы жұмыс істеді, мынау базарлардың барлығы жұмыс істеді, бір айға жабылған, 2 айға жабылған болатын, иә, мал базары мен үлкен базар. Сонымен қатар көк базар жабық базар болған, ол енді критерийдік жабық базар болғандықтан ол да бір жарым айға жабылған. Қазіргі уақытта олардың барлығы жұмыс істеп тұр. Әрине, сол жабылған кездерде кішкене қиыншылықтар туды, бірақ халық жаңағы түсініп, сол жаңа кәсіпкерлер де барлығы түсініп, ол уақытты жаңағыдай өткізіп, қазіргі уақытта өздерінің жұмыстарын атқарып жатыр. Бірақ бізде қазіргі уақытта үлкен 3 ресторан жабылып тұр. Бұл енді қаулыға сәйкес ол жерде той жаңағы думандар өткізетін ресторандар болғандықтан, үлкен болғандықтан олардың жұмысы тоқтап тұр. Бірақ олар өздері жаңағы мынау печенье, булочка дейміз ғой, халыққа жаңағыдай қызметті өздері көрсетіп жатыр. Жаңағыдай бір орында отырмас үшін өздерінің жаңағы аспазханалары жұмыс істеп жүргізіп жатыр. Сонымен қатар мектептегі асханалар, солар тоқтап тұр. Оларға енді әсерін тигізіп жатыр. Бірақ енді бұның барлығы өзіміздің мынау денсаулығымыз үшін, барлығы үшін жасалып жатқаннан оның жағдай түсінікті болып жатыр. Сонымен қатар жол тасымалдау көліктерінің кішкене азайғаны болып көрінді бізде. Және де мынау тауардың айналымы 1%-ға түскені азайды ғой, иә. Көрінді, иә, оның барлығы. Қазіргі уақытта жағдай тұрақталды. Енді сенбі, жексенбі және де мынау мерекелік күндер жабылғандықтан тек қана азық түлік тауар сататын магазиндер және де мынау базарлар істеп тұр, ол жағынан проблема жоқ. Бірақ оған да халық түсініп, өз жағынан жаңағы кәсіпкерлер өз жағынан қолдау көрсетіп жатыр. Иә, жаңа жоғарыда айтып өттіңіз ғой, енді Көксу ауданында мал базары бар ғой, сол мал базары қазір қандай жағдайда, жұмыс жасап жатыр ма әлде тоқтап тұр ма? Мал базары бүгінгі күнде жұмыс істеп, бүгінгі күнге дейін жұмыс істеп тұрды. Ол жерде біз карантиндік мынау шаралардың дезинфекция жағынан, мынау санитарлық норма жағынан біздің мониторингі бір топ сол жерде осы жексенбі күні базар басталатынан бастап, жексенбі сенбінің түстен кейіннен бастап сол жерде біз кезекшілік жүргіземіз. Барлық сол келіп жатқан азаматтарды тексертеміз, олардың жаңағы жағдайларын біліп, ертең енді әртүрлі азаматтар келеді ғой, бұл енді мал базар болғандықтан бізде шығыс Қазақстаннан да алып келетін малдар бар. Кербұлақтан алып келеді, Қараталдан алып келеді, Ескелтіден, Талдырғаннан шығатын азаматтар бар. Олар келіп малдарын сатады, сонымен қатар көп адам шоғырланып келетін жер ғой. Қала болғандықтан, даладағы жаңағы базар болғандықтан осының барлығын қадағалап, маска жаңағы кию, бірін бірінің әлеуметтік сақтау жаңағы, және де сол жердегі мына тамақтандыру ошақтарын қарап, барлығын сол біздің мониторинг группа полициямен бірлесіп күнделік күн сол әрбір базар сайын сол жерде жүреміз. Жақсы, енді мониторинг топ деп айтып өттіңіз ғой, жаңа мониторинг топ пен мобильді топтар құрылған ғой, иә, қандай жұмыстар атқарылып жатыр, қалай қадағаланып, рейд қаншалықты, қанша уақытта бір жүргізіліп жатыр, сол жөнінде айтып өтсеңіз. Бізде
14 мобилді топ құрылған. Сол 14 мобилді топтың 4-өі Балықпе ауылдық округінде. Өйткені бұл енді орталық болғандықтан бұл жерде шоғырланатын кәсіпкерліктің және де басқа да нысандар көп. Осы жерде 4 группа күнделікті жұмыс істейміз. Біз оны күнде тоқтатпаймыз. Түске дейін, түстен кейін де шығып мобилді топтар жүреді. Әрбір округта жаңағы бір-бір мобилді топ құрылған. Өйткені ол жерлерде өздері әкімдер басқарады. Бізде үш орынбасарға сол округтарды бөліп берген, жаңағы бекітіп. Оларда бір жетіде екі-үш рет барып аралап шығады. Елге түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Бізде енді мына ауылдарда әрбір ауылдық округтерде көбімізде жаңағы WhatsApp чат арқылы құрылған чаттар бар. Сол чаттарда да мәселені қозғап, жаңағыдай той тумалап, мынау туған күн немесе басқа да тойларды өткізуді шегеру бойынша жұмыстар жүргізді. Әрине 5-6 құдалықтайды біз өзіміз бар ұстап деген сияқты сөздерге түсіндірме жұмыстарын жүргізіп айыппұл салынды ма ол кісілерге? Айыппұл салынды, 81 мың теңге салынды. Сол жерде сол той құдалық тоқтатылды. Ол енді бізде 3-4 ауылдық округтен шыққан, оның барлығын жүргіздік. Оның барлығына түсіндірме жұмыстарын жеткізіп, күнделікті жеткізіп жатырмыз. Бізде әрбір жаңағы мониторинг топ, әрбір ауылда өздерінің журналдары бар. Журналға сәйкес әрбір үйге кіріп, жаңағы осы қаулының тармақтарын түсіндіріп, үйде отыру керек, 65 жастан жаңағы үлкен азаматтарымыз далаға көп жүрмеу керек, бірін-бірімізге қонаққа бармай, жаңағы осы шаралардың барлығын, маска кию, керек кезде ғана орталыққа бару, соның барлығын журналға қол қойдырып, таныстырып, барлығын өткізіп, өстіп-өткізіп, түсіндірме жұмыстарын жоқ. Ол бір-ақ рез ғана өткен жоқ, журналда 3-4 рез әрбір үйге барып, өстіп, тағы да түсіндірме жұмыстарын жүргізіп. Иә, барлығын қадағалап отырмыз дейсіз ғой. Барлығын қадағалап отырмыз, бірақ әрине кемшіліктер халық жағынан да болады. Әрине көбінесе мына орталықта бізде азық-түлік дүкендер осы орталықта ғой, базарда орталықта. Бұл жерде біреу жаңағыдай маскасыз жүреді, біреу жаңағыдай машинамен таксилер соларды жаңағыдай маскасын кимей қойды. Әртүрлі жаңағы бір семьядан емес, 2-3 үйден бір машинеге отырып келетіндер, соның барлығын қадағалап айыппұлдарын салдырып. Иә, жауапкершілік төмендеу болып тұр бізде енді, иә, расымен де. Жауапкершілік төмендеу. Иә. Бірақ түсінетін 80-90% халқымыз, 80-90% халық оның барлығын қарап жатыр. Мына Талдырған мен Балқұттың ортасындағы мына біздің таксилер жүреді, сонымен қатар микроавтобустар жүреді. Соның барлығын қадағалаймыз. Өйткені адам болғандықтан енді өздері әрбірінің шұғылдары бар. Талдырғанда жұмыс істейтіндер бар. Талдырғандан осы Балқыбеге келіп жұмыс істейтіндер бар. Соның барлығын қадағалап, олардың бізде тізімі бар. Олармен де әрбірімен күнделікті сұрап, жағдайларын жаңа мониторинг группа осының барлығын айланысады. Жақсы, енді жаңа айтып жатырсыз ғой, жоғарыда той томалағы өткізіліп жатыр ауылдарда деп. Оларға айыппұлды да салып жатырмыз деп жатырсыз. Жалпы енді осы уақытқа дейін аудан халқына қанша пайыз жаңағы айыппұл салынды? Жеке тұлға болсын, соларды айтып өтсеңіз. Көбінесе бізде жеке тұлғаларға салынды. Қазіргі уақытта 40-қа жуық айыппұл салынды. Есімде қазір сол болып тұр. Ол енді айыппұл салғанмен кейбіреулері айыппұлға келіспейді. Жаңағы біз кінәлі емеспіз, біз енді бір күн бірлезміні болдық деген сияқты, ондайды енді күнде кешіре берсек ертең бүкіл халықты ауыртуы мүмкін ғой. Сондықтан осының мәселенің барлығын түсіндіріп айттық. Айыппұл салғанда учаскелік полицейскиймен бірге сол барып түсіріп, жаңағы сезге барып тапсырып, сол жерде оларда өздерін алып келіп түсіндіріп, айтып отырмын ғой, неше түрлі жағдай болады. Кейбірі түсінбейді, кейбірі де анализ алғанға дейін жаңағы қарсылық білдіреді. Үйде карантинге жабу мәселесі бойынша да өте жаңағыдай кейбір семьялар соған қарсы болады. Бірақ енді
түшүндүрүп, сол жерде полиция менен СЭС менен бирге барып түшүндүрүп, карантиндин жанагы шараларын кабылдайбыз. Жақсы, Алмас Мырза, енді жалпы жаңа түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз деп жатырсыз ғой. Оның ішінде мұғалімдер де бар ғой. Сол мұғалім десе бізге бірден оқушылар еске түседі. Оқушылар дегеннен кейін ғаламтор еске түседі. Біз сіздің алдыңызда бір апта бұрын осы Көксу аудандық санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысымен сұхбаттасқанда ғаламтор желісінің төмендігін байқадық, нашарлығын. Осы ғаламтор мәселесін қалай шешіп жатырсыздар? Енді оқушылар қазір енді індетке байланысты, карантинге байланысты үйден оқып жатыр, онлайн оқып жатыр. Ол кісілердің, оқушылардың білімі төмендеп кетпей ме? Ғаламтор желісі жөнінде айтып өтіңізші, қалай қадағалап жатырсыздар? Ғаламтор желісі бойынша бізде енді 22 елді мекенде 25 мектеп бар. Соның 23 орта мектеп, бір негізгі, бір бастауыш мектеп. Қазіргі уақытта 12 мектеп штаттық режимде оқып жатыр. 1472 бала және де 12 мектепте 113 кезекші сыныпта 194 топ 2144 бала оқытылып жатыр. Әрине, жаңағыдай интернетпен оқылып жатқан онлайн сабақтар да жүргізіліп жатыр. Көбінесе бұл Балпық би ауылында, орталықта бізде интернет бар. 4G'de var, meselesi mobil, және де апта балапны, кәдімгі Қазақ Телекомның өзінің беріп отқан интернеті бізде Балпық биде бар. Жаңағы мен айтып отқаным, Балпық биде бізде 1000 жаңағы бала, 400-600 бала оқитын, 500 бала оқитын мектептер болғандықтан, бұл жерде кезекші сыныптар 1-4 сыныпқа дейін оқиды, а басқаларының бәрі онлайнда. Ал басқа ауылдарда бізде мынау енді екі үлкен мектептер, бұл жаңағы Мамбет ауылы мен Мұқанша ауылдық округінде, ол жерде енді кезекші сыныптар оқып жатыр. Мамбет ауылында бізде интернет мәселесі бойынша проблема туындаған жоқ, бірақ Жамбыл ауылында, сол Мамбеттің Жамбыл ауылында туындаған, бірақ ол жерде қазір мектеп онлайн емес, офлайн режимде. Ол жерде 120 орындық мектеп болғандықтан, ол жерде сөйтіп, бірақ Жамбылға қазір бүгінгі күнде MLNet жауапкершіліктер серіктестігімен келісім сөзі жүргізіліп жатыр. Ол жерде жаңағыдай вышканы орнату бойынша. Мұқанша ауылдық округінде енді бізде 7 жылда проблема интернеттен бар. Оны да шешуге қазір жұмысымыз атқарамыз, бірақ ол жерде мектепте олар да жаңағыдай офлайн режимде бірден 4-ші нысанға дейін оқып жатыр. Қазіргі енді мынау 300 балаға дейін рұқсат республика берді ғой, бірақ енді облыста қазір оны біз қабылда жоқ, сондықтан біз оны әлі офлайнға толық өткізген жоқпыз, бірақ онлайн оқып жатыр. Әрине қиыншылықтар туып жатыр, көбінесе мобилді интернетпен оқытып жатырмыз. Жақсы, штаттық режимде жұмыс жасап жатқан жаңа мектептердегі сақтық шаралары қалай қадағаланып жатыр? Оны қадағалау үстінде сіздер ме, қалай қадағалайсыздар, соны айтып өтсеңіз. Бұл мәселе бойынша бізде мониторинг топтарда жаңағы атап өткен 14 топта оларды осыны қадағалайды. Өзімізде әрбір мектепке 3 орынбасарым мен айтқандай барып, мен өзімде барып кіріп шығып қадағалап отырмыз 12 мектепте. Алтыда жаңағыдай кемшіліктер болды, соның барлығын біз барғанда соның кемшіліктерінің барлығын түзету бойынша СЭС-дің нұсқаулары бойынша соның барлығын жүргіздік. Күнделікті директор, мектептің директоры сол жерде балаларды ертеңгісінен бастап қабылдауға өзі қатысады. Сол жерде жаңағы мына орынбасарымен сол жерде тікелей жүреді. Күнделікті директорлар жұмыс орнында жүреді. Өйткені өзіміз енді балаларымыз болғандықтан оның барлығы өте қорқынышты жағдай, өйткені бала ауырса ертең бүкіл мектеп жабылады, немесе балабақша жабылады, оның барлығын қадағалаймыз. Әрине бізде бір случай болған, айнабұлақта бір бала ауырды жаңа мектепте. Ол енді мына осы каникулдарға сол уақытқа шықты, демалысқа шыққандықтан ол мектеп сол уақытқа 10 күнге жабылып, жаңағыдай заласыздандыру мәселе өткізіп, барлығын тексерген кезде одан арғарта шықайқа шыққан жоқ.
Başka jağın kontaktlar boğan yok. Şimdi Tüsünüktü. bağlı bağlarda olsun diye mesele, onun barlığın endi atap ötüp ötsem efirge köp ketip Уақыт қалады. кетеді десеңізші. Жақсы, енді карантинге байланысты азық-түлік бағасының қымбаттауын қалай реттеп жатырсыздар? Енді шыны керек, азық-түлік қымбаттап кетті ғой мына карантин кезінде. Сол жөнінде айтып өтіріңізші, тұрғындардан ешқандай шағым түсіп жатқан жоқ па? Азық-түлік мәселесі бойынша тұрғындардан бір-екі шағымдар түсті, әрине. Бұл енді ең басты мәселе жаңағы нанның қымбаттауы. Нанның бағасын ұстау бізде осы уақытқа дейін жаңағы СПК-дан жетісу әлеуметтік корпорациясынан біз он алып отырдық. 85 теңгеден бірінші сұрыпты онда соның арқасында 90 теңгенің жаңағы 85-90 теңгенің бағасын ұстап отырдық. Бүгінгі күнде ол шара жалғасады, бірақ әрине басқа да жаңағы азық-түлік түрлері бар. Оның өзінің белгіленген бағалары бар. Сол бойынша біз әрбір азық-түлік үлкен азық-түлік мекемелерімен жұмыс істеп, оның барлығын жеткізіп айтып отырмыз. Бірақ ол жерде бір мәселе жаңағы алып келетін азаматтар сол жерге жеткізетін. Олардың да бағасы көтерілгеніне байланысты болды. Оның барлығымен біз сөйлесіп, мынау айтып отырмын ғой, ол жердегі не үшін көтерілген, кейбір жерлерде көтеріліп кеткен бағалар болды. Соның ретке келтіріп, оны ары қарата қадағалаймыз. Әрине, баға тұрақтандыру біздің басты мәселелердің бірі қазіргі уақытта. Мынау енді қазір мерекелер келатыр, жаңа жыл келатыр. Халық қазір өз үйлеріне осы мерекеге байланысты тауарды сатып алуға шығады. Сондықтан осының бағаның қазіргі уақытта көтерілмеуіне мониторинг топ, ол басқа тағы бізде мониторинг топ бар, олар бағаны қадағалайтын кәсіпкерліктің өзінен құрылған. Солар бірге жүреміз, ол енді менің өзімде жүрем, осы кәсіпкерлікке жауапты орынбасарым бар, сол кісі Нұрдәулет Сагадиевич, ол кісі де жүреді. Әрине, кейбір жерлерде баға көтерілуі болған, ол мен ойлаймын, енді күнделікті барып тұрғанның өзінде де бір күні біз келген кезде былай бағаны көрсетеді, біз шығып кеткен кезде бағаны былай көрсетеді, мәселелер туындайды. Сонда енді біз қадағалап отырмыз. Ол енді интернет желісіне де шығып кетуі мүмкін, басқа да жерлерде. Әрине, оның жасыратыны жоқ қой. Енді расымен де сіздер рейд жүргізіп өткеннен кейін баға тұрақты болуы мүмкін, сіздер шыққаннан кейін көтеріп жіберуі де мүмкін ғой, иә? Оның жауапкершілік кәсіпкердің өзінде. Сол жауапкершілікке біз кәсіпкерлерді тартып отырмыз. Қазір әлеуметтік енді жағдайды жасауымыз керек қой. Олар да енді өздері бизнес жаңағы жасап жатқандықтан кәсіпкерлікті қолдап жатырмыз барлық жағынан. Мемлекет барлығын беріп отыр кәсіпкерлікке, қандай жаңағы шаралар керек болса соның барлығын қолдайды. Бірақ сонда да жауапкершілік, өзіңіз білесіз, кейбір кәсіпкерліктер бүгін жаңағы барлығын жасап алғанға тырысады. Азық-түлік дүкендер жабылған жоқ, қаншама міне бүгінгі күнге дейін карантиндік шаралар өткізсе де жаңағы мынау ЧС болса да жаңағы мынау төтенше жағдай болса да азық-түлік дүкендері біреу де жабылған жоқ. Иә, сақтық шараларын сақтау арқылы жұмысын жалғастырып жатыр деп тұрсыз ғой енді. Иә, сондықтан олардың бағаны көтеру негізсіз болуы мүмкін, сондықтан осыны барлығымыз қадағалаймыз. Ол енді жаңағы осы жерге азық-түлікті алып келетін компанияларға, оларға да шығып сөйлесіп жатырмыз. Шығаратын компаниялар да бар, енді өзіңіз білесіз, бізде қан зауыты бар, сол кісілермен де біз сөйлесіп жатырмыз. Қанттың жаңағы бағасы енді рынокқа тәуелді болғандықтан оны да біз қадағалаймыз. Жақсы, Алмас мырза, менің сізге қоятын сұрағым аяқталды. Егер сіздің алып қосарыңыз бар болса, құлағымыз сізде, тыңдап тұрмыз. Енді біріншіден барлықтарымыз қазіргі уақытта мынау кішкене бір мынандай қиын режимде жұмыс істеп жатырмыз ғой, былай қарасақ. Халық карантин мәселесінде қазір түсініп қарап жатыр. Бірақ сонда да соның ішінде жаңағы айтқандай 10-20% азаматтарымыз бар, солар жаңағыдай осы мәселені түсінбейді. Осы мәселені сол халқымыз дұрыс түсініп, бұл енді барлығымыз үшін жасалып жатқан шара. Ертең деніңіз сау, басымыз аман болсын десек, мына қасымыздағы жақындарымыз аман болсын десек, осы карантиннің шараларын сақтасақ, мен ойлаймын, барлығы дұрыс болады. Алдымызда үлкен мереке келе жатыр, тәуелсіздік күніміз келе жатыр.
тәуелсіздігіміз нығая берсін. Иә, амин. Құтты болсын алдымызда жаңа жылда келатыр. Енді жылды қорытындылай келе, былай айтқанмен Көксу ауданы бойынша жыл жаман болған жоқ. Әрине, пандемияға сәйкес кейбір кәсіпкерліктердің қиыншылығы болды, бірақ оның барлығы мен ойлаймын өтпелі. Келесі жыл жақсы болады деп ойлаймыз. Сондықтан барлығымыз аман болайық. Алмас мырза, әңгімеңізге рахмет, жұмысыңызға береке тілейміз. Рахмет, сау болыңыздар. Қымбатты көрермен, бүгінгі онлайн сұхбатта Көксу ауданының әкімі Алмас Қабдолымен сұхбаттасқан болатынбыз. Біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Лайым індетсіз бейбіт күнде сұхбаттасуға жазсын. Аман, сау болыңыздар.